Түркістан облысында бюджетке түсетін салық түсімдері артып келеді. Жыл басынан бері бұл бағыттағы қаражаттың көлемі 247 миллион теңгеден асқан. Түркістан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті басшысының міндетін уақытша атқарушы Еркінбек Елшібековтің айтуынша негізгі жұмыстар 102,6%-ға орындалып отыр. Түркістан облысы бойынша мемлекет кірістер департаментінің 22 жылдың 9 айында салықтық түсімдер бойынша мемлекеттік жоспары 102,6%-ға орындалды. Жоспар 267,6 миллиард болса, нақты түсім 274,4 миллиард, немесе 6,8 миллиард теңге артығымен орындалды. Оның ішінде республикалық бюджет 9 айдың ішінде нақтыланған жоспар 102,3%-ға орындалды. Жоспар 184,5 миллиард болса, нақты түсім 188,7 миллиард теңге, немесе жоспардың орындалуы 4,2 миллиард теңге артығымен түсті. Түсімдердің өсу қарқыны осы былтырғы жыл осы кезеңмен салыстырғанда 152,5%-ға немесе 65 миллиард теңге артық қамтамасыз етілді. Сол сияқты жергілікті бюджет 9 айда нақтыланған жоспар 103,2%-ға орындалды. Жоспар 83,1 миллиард болса, нақты түсім 85,7 миллиард теңге, немесе 2,6 миллиард теңге артығымен орындалды. Түсімдердің өсу қарқыны осы кезеңмен салыстырғанда былтырғы жылғы 124,1%, немесе 16,6 миллиард теңге артық қамтамасыз етілді. Келесі салықты кедендік әкімшілендіру және бақылау жұмыстары бойынша. Әрине, соңғы жылдары экономикамыз өсіп, облысымыз өркендеп келе жатқандығы түсімдерге оң әсерін беруде. Дегенмен, барлық әлеуметтік бағдарламалардың толыққанды орындалуын қамтамасыз ету мақсатында және мемлекеттік бюджеттің кіріс жағын ұлғайту бағытында департамент тарапынан 22 жылдың 1 қазанынан салықтық және кедендік әкімшілендіру жұмыстарын жүргізу нәтижесінде қосымша кіріс көздерінен 14,6 миллиард теңге анықталып өндірілді. Нақтырақ айтатын болсам, ірі салық төлеушілерді электронды шот фактура, бақылау касса машина мәліметтерін әкімшілендіру жұмыстарының нәтижесімен 4,1 миллиард теңге, камералдық бақылау нәтижесінде 4,2 миллиард теңге, кедендік әкімшілендіру нәтижесінде 905 миллион теңге, өндірістік емес төлемдер әкімшілендіру бағытымен 2 миллиард теңге, салықтық тексерулер және Еуразиялық экономикалық одақ шеңберіндегі салықтарды әкімшілендіру нәтижесімен 2 миллиард теңге, берешектерді өндіру және банкрот 16 рәсімдерін бақылау шараларымен 1,4 миллиард теңге табылды. Кірістер органдарының кеден саласы сыртқы экономикалық қызметке қатысушыларға қызмет көрсетумен қатар еліміздің экономикалық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге өз құзыреті шеңберінде жұмыс атқаруда. Бұл ретте Түркістан облысы бойынша мемлекет кірістер департаментінің кеден бекеттерінің қызметкерлері тыйым салынған заттарды шекара арқылы заңсыз өткізудің алдын алу бойынша күнделікті тәулік бойы жұмыс жасауда. Нәтижесінде анықталған заңбұзушылықтар бойынша атап айтсақ, 2019 жылы 46 дерек бойынша 17 килограмм, 20 жылы 25 дерек бойынша 179,8 грамм, 2021 жылы 31 дерек бойынша 84,6 грамм, биылғы жылы 9 айда 36 дерек бойынша 1165 грамм есірткі заттары және 31,4 килограмм героин ұсталды. Кәсіпкерлер палатасында, халыққа қызмет көрсету орталығында да халықпен кездесулер тұрақты түрде ұйымдастырылуда. Интернет ресурстарда 6344 жарияланымдар орналастырып, телеарналар, радиолар мен баспа басылымдарда 893 шығарылымдар қамтамасыз етілді. Одан басқа 14-14 республикалық бірыңғай байланыс орталығы арқылы 18 мыңнан астам салық төлеушілердің сауалнамалары өңделіп, қанағаттандырылық жауаптар берілді. Осындай түсіндіру жұмысына бағытталған іс-шаралар тұрғындар мен бизнес өкілдеріне өз құқықтарын тиімді пайдалануға жол көрсетеді. Сонымен қатар, одан басқа азаматтық бақылау чекті талап ет пилоттық жобасына сәйкес жыл бойы 1800 шағым түссе, оның 1631-і расталып, шағым иелері ақшалай сыйақыларын алды. Қазақстан Республикалық салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы салық кодексіне сәйкес Ұлы Отан соғыс ардагерлері және оған теңестірілген тұлғалар, мүгедектер мен көп балалы жанұяларды қоса есептегенде Түркістан облысы бойынша 1 қазан ағымдағы жыл 1 қазанға жеке тұлғалардың көлік салығынан 38130 салық төлеуші 774,1 миллион теңге, мүлік салығынан 35439 салық төлеуші 35 миллион теңгеге салықтан босатылған. Бұл жеңілдіктер әрине салық кодексінде бекітілген тәртіппен көрсетіліп келеді. Мемлекет кірістер органдары тұрғындар мен бизнес ортаға қолайлы жағдай жасау және әкімшілік кедергілерді азайту бағытында электронды сервистерді ұтымды пайдаланып келе жатқан мемлекеттердің органдарының бірі. Осы ретте App Store және Play Market-тен жүктеуге болатын e-салық азамат, e-салық бизнес тегін мобильді қосымшасы ел азаматтары арасында танымалы бола бастады. Нақтырақ айтсам, облысымызда 199,029 мыңнан астам тұрғындары e-салық азамат,
Және есалық бизнес бойынша 74404 адам жеке кәсіпкер мобильді қосымшасының мүмкіндіктерін ұтымды пайдаланып, уақыттарын үнемдеуде. Өйткені бұл мобильді қосымша арқылы онлайн брондау, артық төлемдерді басқару, салық объектілері бойынша деректерді түзету, салық мен арқылы салықтарды төлеу және тұлғалар үшін мүлік жер және көлік салықтары бойынша алдағы салық төлемдерін қарау және төлеу мүмкіндіктері қарастырылған.